Армыстар, Атамекен бизнес арнасында сол жағылау бағдарламасы сіздермен бірге болатын мен Айжан Ильясқызы. Әлемдік экономика құлдырай ма? Бүгін дәл осы тақырыпты талқылаймыз. Күні кеше Дүниежүзілік банк президенті әлем өте қауіпті кезеңге. Израиль мен Хамас арасындағы соғыс бүкіл әлемдегі экономикалық дамуға ауыр соққы жасау мүмкін деді. Ең қауіптісі бұл қақтығы шекарадан шығып аймақтық соғысқа ұласатын болжады. Расмен қатер бар ма? Бұл жағдай Қазақстанға қалай әсер етеді? Бұл сұрақтардың жауабын дәл қазір Skype байланысқа шыққан маманнан сұрап білеміз. Ендеше таныс болыңыздар. Skype байланыста Нұрболат Нышанбаев, саясаттанушы, халықаралық қатынастар магистрі, PhD доктор. Амансыз ба? Қайырлы күн. Уақытта байланысқа шыққаныңызға алдын ала алғысымды айтамын. Енді өзіңізді білесіз, мына Ресей мен Украина арасында қақтығыс аяқталмай, бүкіл әлемнің назары қазір таяу шығысқа ауып отыр. Мына сұраққа жауап берсек, біздің көрермендерімізге де түсінікті болсын. Соғыстың басталуына кім кінәлі? Жақсы, қайырлы күн. Біріншіден, қазір бүкіл әлемнің назары таяу шығысқа ауып отыр. Конфликт біз ойлағаннан жаңа эскалациялық кезеңге жалғасуда. Енді Украина мен Ресей және Палестина мен Израиль арасындағы соғыста бір ортақ параллель жүргізсек, біз бірнеше ұқсастықтарын байқаймыз. Бірінші, Ресей мен Украина арасындағы соғыс. Ол соғыстың басты себепкерінің бірі, Ресей басшылығының ойынша Украина, ол кеңес одағы кезеңінде құрылған мемлекет, тарихи негізде болмаған. Киев ол бүкіл орыс қалаларының анасы аталынады, сондықтан тарихи әділеттілікті қайта қалпына келтіру мақсатында. Яғни бір тарап екінші тарапты мемлекет ретінде мойындамайды және оның жерін қасиетті санайды. Израиль мен Палестина арасында да дәл осы мағынада бізде арнайы дискурс қалыптасқан. Израиль тарапы да Палестина халқын сол аймақта қанша уақыт тұрғанына қарамастан, Уэст-Банк, Иерусалим ол тарихи негізде Израильдің жері, сондықтан бұл жер олардан тазалануы керек және тарихи әділеттілік орнау керек. Сонда бұл жерде Ресей мен Израиль және Палестина мен Украина біреуі басқыншы, екінші запас егуші негізінде ұқсастықтары бар. Десе де бұл конфликтінің ортақ ұқсастықтарынан бөлек ерекшеліктері болып отыр. Себебі бұл конфликтке әлемнің жауабы бірдей болып отырған жоқ. Мысал үшін Украина мен Ресей арасындағы қақтығыста батыс, ұйымдасқан батыс немесе басқа да акторлар басқыншыны тоқтату үшін бірлесіп экономикалық санкциялар жариялады Ресейге қарсы. Бірақ Палестина мен Израиль арасында керісінше басқыншы мемлекетке санкция жариялап соғысты тоқтатудың орнына керісінше қолдау көрсетіліп жатыр. Сонымен қатар Палестина мен Израиль арасында конфликтінде бұл жерде тек екі мемлекет емес, Хамас деген бір бөлек үшінші тарап бар. Бұл Хамас, сондықтан бұл жағдай күрделі деп есептейміз. Тем Украина мен Ресейге қарағанда Палестина мен Израиль арасында қақтығыс тарихы да тереңде, сондықтан бұл мәселені дер кезінде қолға алмаса, бұл аймақтық тұрақсыздық қалып келеді деп ойлаймын. Ресейге қарсы экономикалық шектеулер енгізілгенін білеміз, бірақ бұл жағдайда мүлде басқа тактика қолданылып жатыр. Демек, бұл соғыс әлдебіреулерге тиімді ғой. Кімге тиімді болуы мүмкін? Жақсы сұрақ. Бұл тұрғыда алғанда мен ойымша бұл салыстырмалы түрде алғанда Ресейге тиімді болуы мүмкін. Себебі бірінші әлем назарын Украинадағы басқыншылық саясатынан кері бұрып, фронтта бірнеше алға жылжуы бар және ұйымдасқан батыстың медиадағы немесе басқа саладағы назары Украинаны қолдауда біраз бәсеңдеуі мүмкін. Ал Палестина мен Израиль мен Палестина келетін болсақ, бұл екеуіне де тиімді деп айта алмаймыз. Себебі қанша жерден Израиль шабуыл барысында болғанның өзінде Израильдің әлемдегі қазір имиджіне үлкен нұқсан келіп жатыр. Израиль осыған дейін біз оны медицинасы, технологиясы дамыған мемлекет деп көріп келсек, қазір біз басқыншы, гуманитарлық заңды бұзатын, балалардың ауруханасына шабуыл жасайтын осындай бір жағымсыз имидж қалыптасып келе жатыр. Сондықтан бұл соғыстың ұзақ уақытқа созылуы менің ойымша екі тарапқа да тиімсіз болады, но бірақ қандай да бір үшінші бір тараптарға пайдалы болуы мүмкін. Себебі бұл қиыр шығыста мәселе күрделі. Тек Израиль мен Палестина емес, Иранның рөлі өте маңызды және оған қарсы Сауд Арабиясының сол аймақтағы ойы, Ресейдің мүддесі және ақшының мүддесі. Сондықтан жағдай біз ойлаған қарағанда қиыр шығыста күрделі деп атауға болады. Ақштың мүддесі демекші, күні кеше Түркия басшысы Реджеп Ердоған
өз сөзінде бір қатар мұна зілді мәлімдемелер жасады, оған қарсы пікірлерді айтылып жатыр әлі де. Өз сөзінде ол Ақыштың Израильмен бірге жеңілетін және Хамасты террористік ұйым емес деп санайтын айтты. Бұл енді Ердоғанның террористік ұйымды қолдаған білдіреме, жалпы нені білдіреді өзі? Өте жақсы сұрақ. Біз Израиль мен Палестина арасындағы соғысты біз тек қана екі мемлекеттің арасында емес, екі құндылықтың арасында соғыс деп қарастырсақ, осы Ердоғанның мәлімдемесі кішкене бізге түсінікті болады. Яғни қазір кейбір мемлекеттер, кейбір басшылар Израиль мен Палестина арасындағы соғысты ислам өркениеті, ислам дінінің құндылықтары мен ислам емес діннің құндылықтарының арасында қақтығыс ретінде көріп жатыр. Сондықтан осы ислам мемлекеттері өзінің мұсылман мемлекет санайтын ел басшылары халқының алдында өзінің саяси ұпайын жоғарылату үшін осындай діни риторикаларды өте көптеп қолданып жатыр. Оны біз біліп отырмыз қазір. Массалық тұрғыда көп деген осындай Палестина десе олар тек ислам дінінің құндылықтары, Палестинаның жеке мемлекет ретінде, онымен Хамастың Палестина үкіметінен бөлек ұйым ретінде көп азаматтар қарастырмайды. Сондықтан да Ердоғанның мәлімдемесі, мен ойымша, осы бағыттағы аудиториядағы адамдарға арналған, Түркияның ішкі аудиториясына арналған негізгі шешім. Себебі біз Түркияда соңғы жағдайлардан білеміз. Түркияда қазір кейбір Израильді қолдаған компаниялардың, мысалы, Макдоналдс ресторандарын, жергілікті халық ресторандарды шағуда, оларды бұзуда, сосындай бір төзімсіздік көрсетіп тұрғанда, бұл тұрғыдан алғанда Ердоғанның ойы, оның месседжі сыртқы емес, ішкі аудиторияға, өзінің халқының алдында тек қана Түркияны емес, бүкіл ислам дінінің әлемде мұсылмандардың мүддесін қорғаушы көшбасшы ретінде бір алғашқы көрдіу қадамы деп баға берсек болады. Бірақ дегенмен оны халықаралық ұйымдар, халықаралық сарапшылар қазіргі кезде жаппай таратып, былайша айтқанда өзі оңай емес, жақсы емес ахуалды қиындатып жатқандай. Мұның ертеңгі күні қандай да бір салдары тиюі мүмкін бе Түркияға, қалай ойлайсыз? Міндетті түрде. Себебі Түркия бұл мәселеге тек қазір ғана емес, соңғы 20-30 жыл бойына белсенді Палестинаның қорғаушысы ретінде осы салады. Ердоған билікке келгелі белсенді қатысып келе жатыр, өзінің ойын білдіріп келе жатыр. Себебі мысал үшін қазірге дейін біз Біріккен Араб елдерінен, Индонезиядан, басқа да мұсылман елдерінен ашық мәлімдемені әлі алған жоқпыз, бірақ Түркия осы конфликт басталғалы ашық тұрғыда Израильді өзінің жауы ретінде санап келе жатқандығын және Хамасты тек қана террористік ұйым емес, ол саяси институт ретінде Американың осы Израильдегі қолдауына қарама-қарсы жасайтын балама күш ретінде мәлімдеме жасап келуде. Менің ойымша бұл мәселенің салдары Еуропада болсын және басқа да аймақтарда исламофобияны өрістетсе, яғни адамдары біз бұдан олардың ұлттық сипатымен емес, діни сипатымен бөлетін осындай бір үдеп тұрған исламофобия батыста да үдейді деп ойлаймын. Осындай өзі мұсылмандарға кері көзқарас. Сондықтан барынша бұл Палестина-Израиль келісімінде діни риториканы бөлек қойып, біз халықаралық тұрғыдан реттеуіміз керек, халықаралық ұйымдық тұрғыдан реттеуіміз керек. Бұл қазіргі кезде онсыз да өзі ушығып тұрған дінаралық мәселені одан сайын қиындататын сияқты. Бәлкім бұл жерде енді тек қана сол Палестина мен Израиль емес, дәл осы дінді, ислам дінін мүмкін теріс жағынан көрсету үшін қолданылып жатқан жоқ па? Бұл пікіріңіздің жөні бар. Себебі Хамас ұйымының құрылымы, олардың қандай заңмен жұмыс жасайтын туралы өте сұрақ, жауапқа қарағанда сұрақ бұл. Ол террористік ұйым болғаннан кейін ол туралы мәліметтер өте аз. Олар қандай ұстанымдармен жүреді, оның басшылықтары қалай сайланады, ол біз бағынатын халықаралық нормаларға бағынады ма, немесе тек қана шариғаттың заңмен жүреді ме? Сондықтан Хамаспен бұл ортақ столда мәмілеге келуде өте қиын, және олардың қол қойған келісім шарттарының күші де негізсіз болып саналады. Сондықтан бұл тұрғыда біз Хамас ол дінді құрал ретінде пайдаланады ма, немесе өзінің саяси мүддесі жолында басқа инструмент ретінде қолданады ма, сол Хамастың құрылымын анықтап алу керек. Біз себебі Аль-Каида, Талибан сынды басқа террористік ұйымдар мен мемлекеттер келісімге келмейді,
керісінше Хамаспен кейбір мемлекеттер кең дәрежеде сөйлескісі келеді. Сондықтан бұл тұрғыда біз Хамастың орнына Палестина үкіметімен Хамастың байланысын, сонымен қатар көрші мемлекет Ливанда Хезболла ұйымдары бар. Сондықтан мен айтып жатқаным, шығыстағы мәселенің күрделілігі мемлекеттік емес, жасырын құрылған осындай әскери компаниялар деп атайтын едім бұл террористік ұйымдар. Яғни олар бірнеше елде жұмыс жасайды, қандай да бір елдерден жасырын ашық түрде қолдау алады, әскери қуаты бар және ол бір белгілі бір саяси мақсат бойынша күреседі. Бұл жердегі басты проблема, біз олармен келісімге келе алмаймыз, себебі олар халықаралық нормалардың аясында реттелмейді. Сәйкесінше ол бізге осындай проблемалар шешуге қиын болып жатыр. Хамастың Израильге жасаған алғашқы шабуылының зардабын қазір Палестина халқы тартып жатыр, Газа секторында халық тартып жатыр. Сондықтан осында ойыңызды аяқтап алыңыз. Жақсы. Сондықтан осы қиыр шығыстағы Израиль, Палестина және Хамас және Хезболла ұйымдары, сонымен қатар Йеменде жұмыс жасаған осыған дейін Иран арқылы қолдау табатын басқа да террористік ұйымдар осы қиыр шығыстағы мәселені күрделендіруді шешуді тіптен күрделендіріп жатыр деп формада. Ертеңгі күні мына Израиль мен Палестина Хамастың зардабын тура Ауғанстан сияқты тартуы мүмкін бе? Бұл тұрғыда енді Ауғанстанға қарағанда жағдайы Палестинада өзгеше. Хамастың бұл тұрғыда ықпалының артуы Палестина жерінде Палестина үкіметінен бағынбауы Израиль үшін тиімді. Сондықтан кейбір конспирологиялық теориялар бар. Израиль тарапы Хамасты жасырын түрде қолдайды, немесе қандай да байланыстар болуы мүмкін деген, бірақ дәлелденбеген ықтимал жорамалдар бар. Сондықтан Израиль тарапы үшін бұл тұрғыда Палестинаның біртұтас бірікпеуі, олардың осы жартылай террористік ұйым, жартылай өзі әлсіз орталықтанған биліктің болуы олар үшін тиімді деп ойлаймын. Мәселені ұзақ уақытта шешуге. Себебі соңғы 1967 жылдан бастап тарихты қарайтын болсақ, Палестинаның орналасқан территориясы уақыт өте олар азайып келе жатыр. Израильдің ықпары артып келе жатыр. Мен ойымша бұл тұрғыда Хамас ұйымының рөлі өте зор болды деп ойлаймын. Яғни Палестинаның үкіметінің рөлін әлсіздендіруде. Бұл тұрғыдан енді біздің елдің жалпы ұстанымы белгілі. Қазақстан өзі ежелден көп векторлы саясатты ұстанып келе жатқан ел. Соған қарамастан біздің елге де саяси бір шешімдер, саяси қақтығыстардың салдары тиюі мүмкін. Солай емес пе? Қай жағынан әсер ету мүмкін? Қазақстан жалпы бұл конфликт басталғалы сыртқы істер министрі ресми мәлімдеме жасады. Тіптен осыған дейін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы басқа да конфликттерге мұндай мәлімдеме жасамаған болатын. Мысалы үшін Украинада конфликт деген. Алғаш рет Израиль мен Палестина арасында конфликтке біздің діни басқарма да өзінің пәтуасын берді. Бірақ негізгі сыртқы істер министрлігінің ұстанымына оралайын. Қазақстанның ұстанымы бұл Украина неге байланысты жасалған ұстанымен өте ұқсас. Қазақстан бұл тұрғыда Израильдің қарымта шабуылын айыптайды және Хамастың Израильге жасаған алғашқы шабуылын айыптайды. Бұл тұрғыда мәселе дипломатиялық жолымен шешілгенін қалайды. Бастысы Біріккен ұлттар ұйымы осы халықаралық ұйымның жарғысында көрсетілген нормалардың сақталуын қолдайды. Менің ойымша Қазақстанның бұл ұстанымы біздің көп векторлы сыртқы саясат, сонымен қатар бізде Тоқаев мырза Біріккен ұлттар бас ассамблеясының 78-ші сессиясында айтты Қазақстанды орта державалы мемлекет ретінде. Сондықтан менің пікірімше Қазақстанның бұл мәселедегі ұстанымы нейтралды. Екі тарап болсын, халықаралық нормалар бұзылса айыптайды және халықаралық нормаларға келгенде қолдайды деп ойлаймын. Бұл жерде Қазақстанның басты мүддесі азаматтарын соғыстың алғашқы күндері толықтай алып кетті Израильден Палестина жерлеріне. Әрмен қарай мәселенің ұлшықпауына тек мүдделі Біріккен ұлттар ұйымының жарғысында ережелер бойынша реттелу керек деп есептейді. Сондай ақ сөз басында айтып өттім, Режеп Тайып дүниежүзілік банк президенті, кешірім өтінем, әлем қазіргі кезде өте қауіпті кезеңде. Израиль мен Хамас арасындағы соғыс бүкіл әлемдегі экономикалық дамуға ауыр соққы жасау мүмкін деді, сондай ақ аймақтыққа ұласуы мүмкін деді. Мұндай қауіп расымен бар ма? Қалай ойлайсыз?
қауіп бар. Себебі бізде соңғы 2 жылда әлемде халықаралық құқықтың дағдарысын көріп жатырмыз. Қазір әлем мемлекеттері халықаралық заңнамаларға сенбей жатыр. Әр мемлекет тек өзіне ғана тіпті таяу шығыста Палестина мен Израиль арасындағы мемлекет Палестина ядролық қаруға ие мемлекет. Соның өзі мәселе, себебі бұл тараптарды қолдаушы ұйымдар өте көп, ұйымдар емес, қолдаушы мемлекеттер деп атайық. Сондықтан бұл мәселе тараптардың ортақ мүддесімен шешілмейтін болса, бұл біріншіден гуманитарлық катастрофаға алып келеді. Газа халқы миллиондаған адам көрші мемлекеттерге ағылады намалдың жоғынан. Екіншіден сауда тараптары, аталмыш регионмен өтетін, бізде Африка мен Азия бөлігін өтетін сауда жолдары осы соғыс нәтижесінен тұрақтап қалуы мүмкін. Тағы да бір мәселе, егер бұл мәселе халықаралық ұйымның ықпалы мен халықаралық норма аясында тез арада шешім таппайтын болса, бұл домино эффектісі сынды алдағы уақытта басқа да аймақтарда, басқа да континенттерде жаңа бір соғыстың болуына ықпалы жол ашады деп ойлаймын. Себебі бізде мемлекеттер, басқа мүдделі топтар бақылап отыр, көріп отыр, қандай да бір ықпалды топ өзінің мүддесін қорғау жолында халықаралық заңды бұзған күннің өзінде оған қарсы келер ешқандай бір нақты механизм қалыптаспағандығы бойынша. Сондықтан мен ойымша бірінші кезекте бұл Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің резолюциясы қабылдануы керек Палестинада. Және тез арада қос тараптың азаматтық орталықтардың біздің мектеп, больница, тағы да басқа аймақтарда олар соғыс алаңынан тыс болуы керек. Бірінші солар қорғалуы керек. Ал әрмен қарай бұл құқықтық негізде шешілу керек деп ойлаймын. Қазақстанның мүддесі де, Қазақстан ұстанымы да бұл конфликт бойынша дәл осылай. Бірақ Украинада конфликт пен Ресей арасында, Израиль-Палестина арасында конфликт қазір кейбір мемлекеттердің ойын бұл ұстаным бойынша қайта қарауға негіз болып жатыр. Атап өтерлігі, Украина мен Ресейдің арасында конфликт басталғалы, Палестина тарапы Ресейді айыптап келді, Украинаны қолдап келді. Себебі Украинаны біз білеміз, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін көп деген осы Холокостта зардап шеккен еврей ұлтына отан болған, қосымша өздерін қарсы алған мен жер. Палестина үкімет керісінше ол Ресейді жақтамады, Украинаны да жақтамады, олар керісінше бейтараптық танытып келді десек болады. Енді нәтижесінде екі мемлекеттің арасында соғыс өрті тұтанғаннан кейін біз әлем қайтадан бір екі лагерге бөліну қаупі бар. Бұл бізді 20-шы ғасырдың екінші жартысындағы Берлин қабырғасы арқылы батыс шығыс болып бөлінген осындай бөліністі көзге елестетіп жатыр. Сол себептен бұл қауіпті біз әлем қайтадан екі лагерге бірігіп, бүкіл тұтас елдер өздерінің ұстанымдары бойынша бейтарап қалмай. Сондықтан бұл мәселе бүкіл әлем мүддесін тез арада Біріккен ұлттар ұйымының төрінде ғана шешілу мүддесі бар. Екінші бір мәселе бар, өте маңызды. Ақпараттық тұрғыдан Америка Құрама Штаттарында президент сайлауы келесі жылы өтеді. Қазіргі таңда президент сайлауында Американың Израильдегі ұстанымы өте негізгі платформа болып отыр. Яғни Америка халқы ертең сайлау кезеңінде келесі кандидатқа дауыс береді, егер Израильді кім қолдайтын болса, осы мәселені Американың мүддесін шеше алатын болса. Сондықтан Израиль мен Палестина арасындағы қақтығыс америкалық президент сайлауының да негізгі бір дауыс жинайтын саяси бір бағдарламасына енеді деп ойлаймын. Сол себептен бұл қақтығысты жылдарға созбай тез арада шешілуі керек. Ең негізгі зардап көріп отырған Палестина, Газада тұтқындағы халық. Сонымен қатар Хамас алғаш шабуылында көптеген тұтқындарды өздерімен бірге алып кеткен. Бұл бойынша да келісімшарттар жүріп жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының төрағасы Гутерреш мырза атап өтті, кез келген қатаңдық, кез келген жауыздық, ол жауыздықпен жауап берілмеу керек, ол келісім бойынша жүзеге асу керек деп. Бұл тұрғыдан бізде президент атап өткен орта державы мемлекеттері бар біздің әлемде қазір. Ол Австралия, Канада, Оңтүстік Корея, Иран, Түркия сынды, яғни супер держава деп айта алмаймыз, немесе әлсіз держава деп айта алмаймыз, но бірақ олардың халықаралық саясаты ықпалы өте зор. Осы орта держава мемлекеттерінің ықпалы осындай аймақты конфликттерді шешуде өте зор деп ойлаймын. Бұл жерде енді расында соғыстың аяқталуы кімге болсын өте қажет.
әсіресе қазіргі кезде Израиль мен Палестинада қырылып бейбіт тұрғындардың қырылып жатуы, оның арасында мыңдаған жүздеген бала бар. Арасында біздің бір қазақстандық та қайтыс болғанын білеміз. Сол жақта өмір сүріп жатқанымен дегенмен ол қазақстандық. Бұл жерде енді расында соғыстың тез арада аяқталуы қажет ақ, бірақ өзіңіз айтып өткендей келесі жылы болатын ақштағы президент сайлауына бұл бір жағынан бір саяси науқанға қажет құрал ретінде қарастыратын сияқты болып көрінеді жеке басым. Енді сондай ойдамын. Ол енді сол негіздемеге қарап соғыс екі ел арасындағы мына Украина мен Ресейдік сияқты бірнеше жылға жалғасып кетуі мүмкін бе? Жалғасып келе жатқан конфликт, мысал үшін Палестина мен Израиль арасындағы соғыс интифада деп атаймыз. Осы алғаш 47-ші жылы екінші дүниежүзілік соғыстың нәтижесінде біз білеміз, Гитлердің үкіметі антисемитистік саясат жүргізген, сол кезде көп деген осы еврей ұлты аймаққа келіп қоныстанып, ата қоныстарына сонда мемлекет құрған. Сол кезеңнен бастап мерзіммен бізде қақтығыстар болып келе жатыр. Сондықтан Палестинадағы, таяу шығыстағы Израиль екеуінің арасында конфликт емес. Менің жорамағым бойынша бұл алдағы уақытта мұздатылатын конфликт болады, тырнақшада алынғаны. Яғни уақытша толық шешімін табылмағанмен екі ұлт, екі мемлекет тұжырымдамасы бойынша белгілі бір келісімге келеді. Бұл келісім алдағы уақытта қандай да бір шаралармен тағы да қайта оянуы мүмкін. Себебі бұл жердегі ұстаным Палестина халқының ол аймақта өмір сүруін ешкім жоққа шығара алмайды, және толығымен ол халықты ол жерден жойып жіберу мүмкін емес. Дәл мұндай логика Израильге де қатысты. Сондықтан бұл жерде бір мемлекет екі халық емес, екі мемлекет екі халық деген формула бойынша келісім орнау ықтималдығы өте жоғары. Алайда бұл шешім мәселен толық шешпейді, алдағы уақытта қандай да бір саяси компаниялардың аясында қайта ушығуы мүмкін. Біз мысал үшін осыдан дейін бұндай ұзақ уақытқа созылған конфликтілерді Армения мен Әзербайжанның арасында біліп келдік. 92-ші жылдан бастап қазіргі ғана мәселе шешілді деп атасақ болады қандай да бір деңгейде. Десе де осыған дейін 2 жыл сайын, 3 жыл сайын қайталанып отыр. Сондықтан бұл аймақта Украина мен Ресейдің арасында конфликтке қарағанда, менің пікірімше, Палестина Израиль арасында конфликтің келісімге келу механизмдер қалыптасқан, және оның мүмкіндігі де жоғары. Нұрболат Мұрза, дәл солай деп сенейік, алдағы уақытта екі ел келісімге келеді, бәрі де бір оң нәтиже береді деп сондай үміт артайық. Себебі арасында кез келген елдер арасындағы соғыс, кез келген елдер арасындағы қақтығы сол әлемдік экономикаға кері әсер ететіні белгілі, және сіз өзіңіз айтып отқандай үлкен қауіп бары да сөзсіз. Байланысқа шығып толымды ақпарат беріп сараптама жасап бергеніңізге көп-көп рахмет. Алтын уақытыңызды бөліп шыққаныңызға тағы да алғысымды білдіремін. Аман болыңыз. Қымбатты көрермендер, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сол жағалауда қабылданған кез келген құжат халық игілігіне жұмыс істесін. Амандықта жүздесейік.